Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы облыстық кітапханада айтыскер ақын Гүлзат Мейрамованы еске алу кеші өтті. Шараға ақынның ата-анасы, әріптестері мен өнердегі жолдас жора достары жиналды. Амал нешік пендеміз, көреміз ғой тағдырдың басымызға салғандығын. Ортамызда арқалаған ару еді жаратқанның өлең қылып салған жүгін. Еске алу кешіміне өтіп жатыр, мұра қылып соңында қалған жырын әгігәгім, әгігәгім ай. Жасындай жарқ еткен Гүлзаттың гүлдей ғұмыры қиылғанына міне бір жылға жуықтады. Гүлзат Мейрамова 1987 жылдың 9 ақпанында дүниеге келген. Қазақтың ақиық ақыны Мұқағали Мақатаевтың туған күнінде өмір есігін ашқан бұрымды қыз қысқа ғұмырын өлеңге арнады. 9 ақпан Қазақтың ақиық ақыны Мұқағали Мақатаевпен бірге Гүлзатымыздың туған күні еді. Енді бүгін күн қасиетті жұмаға келіп тұр. Алда демалыс күндері адамдар дәуре сарсанға салмайық деп бүгін марқұмға дұға бағыштатып еске алып жатқан жайымыз бар. Гүлзат туралы көп айтуға болады. Өте бір аяулы жан еді, жүрегі таза, нәп нәзік. Сол нәзіктігімен, тұнықтығымен, тазалығымен өкінішке орай өмірден кете барды. Шара барысында Гүлзаттың өлеңдері оқылып, жиналғандардың назарына ақын қыздың қамшының сабындай қысқа ғұмыры туралы бейнебаян ұсынылды. Естеріңізге сала кетейік, Гүлзат өмірінің соңғы жылдары Павлодар аудандық Заман тынысы газетінде тілші болып қызмет атқарған. Бүгінгі еске алу кешінде көзіне жас алмаған жан болмады. Ал әкесі алақанда аялап өсірген жалғыз қызының келместің кемесіне мініп кеткеніне әлі де сене алар емес. Гүлзат өзі жалғыз қызым еді. Жалғыз бала, жалғыз қыз еді. Әкеме әкем өзі артынан қалмайтын да, не дейін енді, алланың жазғаны мамқан мамасы айтыс келеді өзі, өзі марқын. Сол кісі өзі неткен, сол кісінің бүгін кезде пластинадыр деген болды, пластинка, содар тыңдап отыратында бала кезінен. Сол кісіге қарап, өзі мұғалімі болды ауылда, школда, домбырашылықтан береді. Қапиза деген сол кісінің арқасында барлықтарына рахмет. Гүлзат 9 сыныптан бастап қазақтың төл өнері айтысқа ден қоя бастады. Өмірінің соңына дейін ұлттық өнерді дәріптеп бірнеше аламанның жеңімпаз атанды. Өнердегі ағаларда еске алу кешінен құр қалмаған. Ерке қыздың есті қылықтарын былай еске алады. Енді Гүлзат марқұм деп айтуға да келмейді. Қазір сағынамыз, іздейміз. Гүлзат сонау 90 жылдардан бері танимын. Біз мынау студент кезімізде айтысқа қатысып жүредік. Ол кезде ол оқушы болатын. Оқушы кезінен бастап ол айтыс өнеріне келді, өлеңдер жазды. Сол кезден танысып едім. Жасында жарқылдап көрінген гүлдей қызымыздың бірі еді. Иә, ажал айтып келмейді. 32 жылдық қысқа ғұмырында артында ұрпаққа үлгі болардай сара жол қалдыра білді. Ұстазым алма гүлше жырлаймын деген ақын әпкесінің артынан көше баратынын кім білген? Өкінішті әрине. Зұлқарнай Ермұратұлы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.